Ал Сауд Арабиясы айналдырған 3 күн ішінде мұнай тасымалын қайтадан қалпына келтірді. Соңғы 2 күнде шығынның орны толтырылып, Арамко ұлттық мұнай өндіруші компаниясы өндіріс ошақтарының жартысынан көбін жөндеп бітті. Компания тұтынушылар алдындағы барлық міндеттемелерді орындай, жетіспеушілікті тазартылмаған мұнай қорларынан толтырамыз. Айдың соңында біз өндірісті қалпына келтіріп, күніне 11 миллион баррельге шығуды жоспарлап отырмыз. Ал қараша айының соңына қарай 12 миллион баррель жоспарда тұр. Өткен аптаның сенбі түні Сауд Арабиясының ұлттық мұнай компаниясына тиесілі кешендер дрондардың соққысына ұшыраған. Соның кесірінен әлемдегі ең ірі мұнай өңдеу кешені зардап шегіп, шикізатты өндіру екесе қысқарған. Айналдырған 2 күнде мұнайдың баррелі 19%-ға қымбаттап кетті. Шабуылды емендік көтерушілер біз жасадық дегенмен, Вашингтон бұған ешқандай дәлел жоқ деп Иранды айыптап отыр.